Қайырлы күн, достар. Есім Құрманғали Флан. Бұл Сала Таңдау каналы. Сала Таңдау каналының негізгі мақсаты адамдарға, жалпы қазақстандықтарға, жалпы қазақтарға дұрыс сала беру. Оны біз қалай таңдаймыз? Жүріп атқан нарықта жақсы, кетіп атқан жақсы сұраныста болған салаларды барып, танысып, көрсетіп, сіздерге ұсынатын боламыз. Бүгінгі біздің сіздерге таныстыратын саламыз бұл жиһаз жасау. Жай ғана қарапайым жиһаз жасау емес, әрине. Бұл қаңқасыз жиһаз, яғни бес каркассыз жиһаз деп атауға да болады. Жиһаз дегенде біз нені елестетеміз? Кухняның, ас үйінің, тағы да басқа жиһаздар. А бұл жиһаздың негізгі аты пуфик мебель деп аталады. Болмаса жаңағыдай кресло, мешок, тағы да басқа да аттар бар. Бұл жиһаздарды көбінесе қай жерде пайдаланады? Яғни мемлекеттік орындарда, демалыс орындарында, компьютерный клубтарда, саяжайларда, торговый домдарда, жұмыс орындарында, тағы да басқа мектептерде, зон демалыс орындарында, яғни даже сыйлыққа да беріп жатыр бұл жиһаз мебельді. Сіз білесіз бе, білмейсіз бе, білмесеңіз алдағы уақытта сіздермен таныстыратын боламыз. Бұл жиһазбен бізде Берік деген жігіт айналысып жатыр екен, жақында таныстық, көрдік. Тапсырысы өте көп, яғни үлгермей жатқан жай да бар. Цех ашып, сайт жасап, интернетке жіберіп, айлық табысын 400-500 мыңға шығарып отыр екен. Енді бұл жайлы біз өзінен толық жаңа сұрап білетін боламыз. Қазір біз бұл жігіттің цехына барамыз және де цехімен танысып, және де өзімен танысатын боламыз. Бизнес деген не, достар? Бизнес деген не, біреудің проблеманы шешесіз, не біреуге пайдалық бересіз. Негізі бұл кресло мешокты мен Сала Таңдау чатына осымен 4-5 рет жіберген болатын, бірақ оған көптеген адамдар көңіл бөлмеген болатын. Содан кейін өзім қызығып кішкене интернеттен ары бері іздеп қарасам, осы кәсіппен айналысқан адамдар бар екен. Сол кісімен жақын танысайық бүгін. Бағана мен уәде бергенде біз қазір Беріктің өндіріс орнына келіп танысуға келдік. Берік, қалай жағдай? Берікпен қазір уақытта таныстырып жатамыз. Жалпы мен мына жаққа келіп өндірісті жасап отқан пуфиктарын, кресло мешоктарын көрген кезде мен ойландым. Жалпы адам өмірі бір сіресім 70 жас өмір сүрсе, оның бір күнделікті 8-6-7 сағатын жұмысқа арнаса, және оның жұмысы отырып жұмыс істейтін болса, яғни офиста тағы да басқа негізі қазақ өзі жатқанды отырған жақсы көреді ғой. Бара жатыр, келе жатыр, ұйықтап жатыр, жұмыс істеп жатыр, яғни бәрі жатырмен аяқталады. Жатырмен отыр негізі бір қысқасын айтқан кезде. Адам 70 жас өмір сүрсе, күннің 30% отыруға кететін болса, қысқасы 25-30 жыл біз отырады екенбіз. Ал отырғаннан адамға кейде түзу отырмайды, еңкейіп отырады, аурулар пайда болады, остеохондроз, грыжа, тағы да басқа аурулар. Отырған кезде жай ғана түзу не отырмыз, отырған кезде де демалып отыруға болады екен негізі. Беріктің бүгінгі біз сіздерге көрсететін пуфик мебельдерде. Жаңа сіздерге айтып өткендей, бизнес деген не, ол не біреуге пайдалық бересің, не біреудің проблемасын шешесің. Сен қашан бір адамның проблемасын шешіп, оның бір пайда келтірген кезде саған ақша келеді. Адамның қалтасынан жалпы ақша шығару оңай емес. Адам оның өзінің қажеттілігіне жараған кезде ғана ақша шығаруға дайын. Берік танысқаныма қуаныштым. Негізі Берікті мен бұрыннан танимын негізі. Сіздер үшін тағы да бір танысып отырмыз. Жалпы Берік қанша болды айналысып отқаныңа бұл өнімдермен, бұл пуфикті сатумен қысқасы? Мөлшер бір жылға толған жоқ әлі. 5-6 айдың шамасы болды, жаздан бастап. Бірден баста кеттік, бірден зерттеп, бір аптаның ішінде басталып кетті. Ол кезде бізде жаңағы сияқты мынандай производство ештеңке болған жоқ, әлі ол кезде басталмаған болатынбыз. Ол кезде жаңағы біреудің өнімін алып саттық. Одан кейін ойға келді осын производство жасап, өндіріс жасаған соң оның жаңағы рентабельностін, маржасын арттыруға болады. 100%-ға, 120%-ға арттыруға болады. Рентабельностін. Яғни бірге бір қосып сата аласың да. А қазір Берік ең аз табысың мына сатқан кезде сенде мен ойлаймын, бір ақ түрлі өнім емес. Кемі 5-6 түрлі өнім көріп тұрмын. Және оның ең аз табысың және ең көп қалатын пайдаң, яғни бизнес тілінде маржа деп атайды, яғни үстіне қалатын пайданы. Сол ең аз маржа және үлкен маржаны жайлы айтып өтсең. Ол ең аз маржа жаңағы Оксфордтан арзан материалдан тігіледі, плащевка деп атайды халықта. Содан мөлшері 5-6 мың қосылады үстінен. Пайдасы 5-6 мың теңге. 5-6 мың таза пайдасын доставканы қоспағанда. Одан кейін ал мына велюр деген сияқты микровельвет, сол сияқты қымбат спандекс сияқты қымбат материалдардан тігілген пуфиктер, оларды біз үстіне бірге бір қосамыз. Яғни 15 мың, 20 мыңға шейін қосамыз. Негізі өзіндік құны қанша болып жатыр? Өзіндік құны 6 мыңнан басталады, 15 мыңға дейін барады. Өзіндік құны 6 мыңнан 15 мыңнан. Және де ең қымбатының үстіне 15 мыңға жасалса, 30 мыңға сатылады, дұрыс па? Егер 7-8 мыңға жасалса, 15 мыңға сатылады. Яғни маржасы 5 мың мен 15 мыңның арасында. Енді сен любой товарда, любой бизнесте, любой кәсіпте ассортимент болу керек, яғни адам таңдау керек. Өйткені адамның бәрі бір емес. Бір адам 45 мың алса, бір адам 450 мың алады. Яғни адамның жалақысы әртүрлі. Көбінесе қай жерлерде
тұрғаны дұрыс, сұраныс қай жерлерде жақсы? Әлде бұны тек үйдеге ғана қою керек па? Жоқ, үйде емес, әрине. Бұл сұраныстар зерттеген кезде жаңағы менен алу мүмкін адамдар дейді ғой, целевой аудиторияны зерттеген кезде көп бұның целевой аудиториясы өте широкий, жаңағы кең екенін көрдік те. Ол жаңағы ойнайтын клубтар, офистер, демалатын жерлеріне, жаңағы образовательный центрлар, балабақшалар, әртүрлі, иә. Сосын библиотекалар, хостелдар, қонақ үйлер, жаңағы мамалар алады балаларына, торговый домдар, иә, дұрыс, демалатын жерлер бар, жаңағы балаларды ойнататын жерлер, сол сияқты. Мамалар алады балаларына, арқалар алады. Жалпы мен сыйлық ретінде беріп жатқанды да көрдім де, бұл пуфик мебельдерді, яғни как енді адамда заман өскен сайын сол ғой, сыйлық та әртүрлі болу керек. Бізде сыйлық бір типті ғой, яғни не бересің, парфюм бересің, не бересің, сумка бересің, ұлдарға бритва мен болмаса жаңағы сақал қыратын береді. Ал пуфик бергенде бұл менің ойымша ерекше деп ойлаймын. Сыйлыққа қалай, жақсы беріле ма? Сыйлыққа менде болды. Мысалы өткен пуфиктарының 5-10% сыйлыққа өтті де. Мысалы заказ береді доставкаға, доставка апарып берсең басқа адам шығады да алдынан. Себебі ол сюрприз жасағанда ар жақтан біреу звондап жаңағы күтіп ал деген, күтіп ал деген сияқты айтқан. Сен күтіп алады, сен сыйлық ретінде бересің оған, қабылдап алады. Балаларына көбінесе әйелдер солай береді сыйлық. Рахмет Берік. Қазір алдағы видеоны ары қарай жалғастыра беріңіздер. Біз алдағы уақытта Беріктің қазір табысы қанша болып отыр, заказдары қанша болып отыр, соны фактпен түгел тексеріп сұрайтын боламыз. Қазір біз осы өндіріс орнының директоры десек те болады, өндіріс орнының бас менеджері ма қалай, бас тігіншісі, осы мықты өнімдерді жасап отқан Ләззат ханыммен танысатын боламыз. Ләззат ханым, бізге саламатсыз ба? Ләззат ханым, саламатсыз ба? Танысқаныма өте қуаныштымын. Сізбен де танысқаныңыз өте қуаныштымын. Ләззат ханым, бізге өзіңіздің жасап отқан өніміңіздер жайлы көрсетіп кетсеңіз. Менің жасап жатқаным осы Берікпенен танысқалы бері жасап жатырмыз, және де әрі тиімді, пайдалы болу үшін мына ішіндегі пенопластирол дегеніңіз жылуды сақтайды, 16 градус жылуды сақтайды. Сол себептен ол демалған кезде бүкіл қан тамырларды босатады. Әрі десе бұл бел ауырғанда бел жазуға жақсы. Одан кейін бесконкасный мебель дейді ғой, енді орысша қазақша қанқасыз мебель болғандықтан бұны қай жерде болса да, қалай да болса да пайдалануға қолайлы. Және де қазір Берік ойластыра келе жалғыз Оксфорд емес, жаңағы велюр, спандекс, микровельвет сондай материалдарды алып жатыр. Ол материалдардың да пайдасы бар, өйткені олар ХБ тәріздес болып келеді, одан кейін ол ХБ болғандықтан ағзаға да пайдалы болып келеді. Мысалы мен қазір көрсетейін сіздерге. Мынау дегеніңіз велюр. Оның бәрі қазір двойной болып жатыр. Сапасына қарай бұның несі де мол, қолыменен мынау двойной, ішінде Оксфорд, және деген өйткені бұл төзімділікке пайдалы. Ал енді мынаусы основасы ХБ, велюр, бұл двойной. Міне мынау шешіледі, және тайып кетпейтіндей, екі жағынан бірдей замокпенен ұсталынады, қозғалмас үшін, және де ол өзінің формасын жоғалтпайды, бір қалыпты тұрады. Тысы кетіп қалмасын дейді ғой, тысы кетіп қалмас үшін. Мынау дегеннің основасы ХБ, сол себептен денсаулыққа да пайдалы. Жалпы отыруға да болады, былайынан ұйықтауға да болады. Яғни адамдар бір уақыт анда-санда кіріп не ұйықтап, не демалып алатын осындай орындарға өткені. Күнделікті жұмыс, күнделікті нагрузка, стресс, депрессия, тағы да басқа проблемалар адам шаршатып жібереді. Бірақ анда санда өстіп отырып, осындай ыңғайлы пуфикте отырып демалған, бұл әрбір адамға пайдалы. Берікпен сұхбатымызды ары қарай жалғастырайық, достар. Берік бүгін біз өз саласымен таныстық, өндірісімен таныстық, өнімдерімен таныстық. Оны одан қалса видеоға түсірдік, цехын көрдік. Және де оны тігіп жатқан біздің мастеріміз Ләззатты, тігінші Ләззат ханыммен таныстық. Және де бұл пуфиктардың пайдасы жайлы, денсаулыққа пайдасы жайлы да толықтырып өттік. Енді бізді негізгі мазалайтын ең басты сұрақ, Берік, сен осы пуфиктар арқылы, жаңағы бескаркасный мебель арқылы қанша табасың айына? Ең алғашында жаңағы сатып бастаған кезде 7 штукқа өтті бір аптада. Бір аптада 7 штук өтті, одан 30 мың түсті. Қайда бір аптада? Ең алғашында. Бірақ ең бір жақсы, бүгін салдым, мысалы жексенбі күні салдым мен жарнаманы.
дүйсенбі күні уже екеуі өтіп кеттім менде. Сондай болды, сұраныс жақсы болды, бірден өтіп кетті. Мен ол кезде қатты саталған да жоқпын, қатты эксперт болған да жоқпын, бірақ өтіп кетті. Сондықтан ары қарай келе-келе тәжірибе жинай бердік. Сонымен аптасына 10 өтетін болды, 15 солай. Негізі былай айтқанда жалпы 20 сондай өткізуге болады аптасына. Бір аптада ма? Жалпы бастаған кезде алғашында оннан сатсаң негізі нарықтың сұранысы дейді ғой, яғни нарыққа сыйымдылығы. Мысалы сен жалғыз Алматыға ғана сатасың да, региондарға жібермейсің ғой. Тек қана Алматыға ғана сатып жатырмыз, региондарға сатып көрген жоқпыз, себебі оның доставкасы бар, жеткізуі. Алматыға жеткізген оңай, себебі таксиге салып жеткізе бересің. Доставка тегін деп жазамыз жаңағы сияқты. Ал региондарға доставка жасау үшін бұның көлемі үлкен ғой. Өзінің салмағы жеп жеңіл. Сондықтан кішкене проблема болады, бірақ оны да реттеуге болады оңай. Яғни регионға да жеткізу жолын шешуге болады дейсің. Жалпы қазіргі уақыттағы табысың қанша берік? О баста бастаған кезде жаңа өзің айтып отырсың, жетеуін сатып бастадық, яғни жарнама бердік, екінші күн екеуін өткізіп үлгердік деп. Ал енді қазіргі уақытта енді эксперттік жинадың, өнім жайлы білесің, толық таныс. Каталогың бар, сайтың бар, инстаграм бар. Қазіргі уақытта енді аптасына қанша сатып отырсың? Және нешеу сатуға болады? Және де тағы да бір сұрақ, өткен айда табысың қанша болды? Негізі қазір айлық табыс мөлшері 365-400 мыңдай шығады. Бұның себебі өйткені өндіріске байланысты болып тұр. Ең басында мен айттым ғой, ең басында біреудің өнімін алып саттық. Біреудің өнімін алып сатқаннан кейін оның маржасы да аз болады. Рентабельность 25% болды. Пайдасы аз болады, сондықтан оның табысы аз болды басында. Одан кейін ойладық, неге өзіміз өндірмеске деп. Себебі ол жерде біреудің өнімін алып жатқаннан кейін біреуге мұқтаж, тәуелді сияқты боламыз да. Наличие жоқ болады, товар складта жоқ болады, кейде жеткізілмей қалады, сондай мәселелер болды. Сондықтан айына кейбір клиенттерден наразылық алып жаттық. Сондықтан өзіміз өндіруге шештік, өндірісті бастап кеттік бірден. Тігінші алып, жаңа материалдарын жеткізіп, себебі уже белгілі бір деңгейде эксперттілік, жаңа біліктілік жинап алған болатынбыз. Ал өндіріспен өзің өндіріп тапсаң, өндірістің сыйымдылығына байланысты пайданы арттыруға болады. Қанша көп өндірсең, сонша көп пайда табасың. Және үстіне сұраныс, нарық позволяет, себебі нарықта сұраныс көп. Бір таргеттің өзінен WhatsApp-қа, мысалы, бір күнде 60-70 адам жазады. Сонымен қатар сайт арқылы да сатылады. Сайттан жаңа контекстік жарнамаға жіберіп, содан клиенттер келіп жатыр. Сондықтан нарықтың сыйымдылығы өте үлкенде, тек қана кедергі сол дайын өнімді дайындап отыру болды уақытымен. Берік, жаңа өзің айтқандай жарнама салсаң бірден өтіп кете ме, әлде оның бір сөйлесу тәсілдері бар ма? Енді жалпы кәсіп болғаннан кейін кәсіпте былай халява емес қой, онда өз қиыншылықтары бар, оған да біліктілік керек, оған да эксперттілік керек. Біреуге сату үшін сол өнім жайлы адамның сол қарсы пікірін возражение дейді, возражение жабылмасаң. Енді бізде өзіміз кәсіпте жүргеннен кейін мысалы 200 заявка келіп түскен уақыттар болды белгілі бір өнімдерге, бірақ соны бірде біреу сата алмаған уақыттар да болды. Енді бұл жерде не айтасың жаңа өзің? Өте дұрыссақ, және айттым ғой, басында бір жарнама сала салдым, екінші күн өтіп кетті. Ол шын мәнінде жолым болып кетті, себебі салған кезде сол туған күні болып тұр екен де, сыйлыққа алмасаң алма деген сияқты болды ғой. Алды да кетті. Одан кейін маған жаңағы сату өнерін дамыту керек болды. Скрипт продаж жазып, воронка продаж жасап, анализ жасап, жаңағы декомпозиция жасап, соның барлығын істеп, ақырын-ақырын біліктілік жиналғаннан кейін барып сатылым өсе бастады да, басында сатылым күніне біреу, сондай екі күнде біреу деген сияқты. Неге? Өйткені жай ғана мен сата алмадым сөйлесіп. Басында өзім тасыдым, жаңағы таксиге салып, нығыздап, сосын баратын жерге жеткізіп, одан кейін курьер жалдау керек болды. Региондарға да заявка бар негізі. Бірақ мен оларға жібермедім, себебі менде кедергі болды логистика жағынан. Тек қана Алматыға ғана өткізіп отырдым. Жалпы Берік, сен айтуыңды түсінгенім бойынша нарықтың бостығы сенің сатылымыңды көбейтіп отыр ғой. Былайша айтқанда конкуренттің аздығы, яғни Беріктің кәсібінде, пуфиктардың кәсібінде, мысалы жиһаз сайтында біз есептесек, бағана мен нарықтық статистиканы қарасам, жалпы Қазақстанда жиһаз өндіру жағынан, жиһаз алып беру жағынан сырттан көбінесе Ресейден, Украинадан, Германиядан, Белоруссиядан өте көп жиһаздар кіреді екен. Яғни біздің отандық жиһаздардан гөрі сырттан жиһаз өте көп кіреді екен. Ал енді бірақ мынандай пуфиктар сырттан көп кірмейтін сияқты, өйткені нарықтың бостығы, жаңа нарықта сенің конкурент жоқ болғаннан кейін адамдар алып отыр дейсің ғой. Жалпы региондарда бұл кәсіпті
бастап дамыту жағына не дейсің, мысалы, қай қалаларда, еді, әрбір қалада өтеді деп ойлаймын, өйткені бұл да мебель, бұл да региондарда тура Алматыда бар адамдар бар. Тура Алматыдағыдай бұяқтада зонна отықтар бар, кабинеттер бар, площадкалар бар, организациялар бар, торговый домдар бар, мектептер бар, колледждер бар, универлер бар деген, яғни. Ояқта да сыйлыққа береді, ол жақта да туған күндер болады демекші. Регионда да осы кәсіппен айналсам, бастайым дейтіндерге мысалы енді, өзің осы кәсіпке жалпы қанша ақша салдың? Және қанша ақшамен осы кәсіпті бастап кетуге болады? Жалпы бастағанға мөлшер 700 мыңдай қаржы кетті. Бас аяғы. Бастағанда бастап, производствоны бастап, өндірісті бастап, және тігінші алғанға шейін сонша ақша кетті. Себебі оның 200 мыңдай мен қателігіме кетті. Оның тестировать ету керек болды, тетігін табу керек болды. Әртүрлі реклама жолдары, баннерлер, әртүрлі контекстік жарнамаға жіберу керек болды, сайтқа шығын кетті, соның барлығын қосқанда сонша қаржы кетті. Соның тағып өндірістік шығындар бар, себебі біз материал алдық басында. Мен өзім мөлшер есептеп, интернеттен көріп, чертеждермен сызып, кәдімгі есептеп алғанда, материал, по факту алғандағы материалдан қате болып шықты да, біраз қате болып шықты, жетпей қалды. Себестоимость қымбат болып кетті. Сондай қателіктер болды, сондықтан өтпей қалған кез болды оның себестоимость өсіп кеткеннен кейін. Сондықтан қателіктер болды, сол қателікке көп ақша кетті. Егер региондардан серіктес болғысы келетін адамдар болса, мен әрқашан бірге жұмыс істеуге дайынмын. Оған стартовый капитал керек болады, региондарын 300 мыңдай кететін шығар ары кетсе. 300 мың неге кетеді? Ол баннер жасауға, жаңағы жарнамаға жіберуге, сайт жасауға, логотип, соның бәрін қосқанда сонша қаржы кетеді. Берік, осы жалпы берген сұхбатыңа, берген кеңестеріңе, осы талаңмен таныстырғаныңа саған алғысымызды білдіреміз. Мен ғана емес, және менің сағатыңда көрермендерім, және менің YouTube каналымдағы, Telegram каналымдағы, Instagram каналымдағы менің көрермендерім де алғыс білдіреді деген ойдамын. Жалпы сіздерге бүгінгі сұхбат, бүгін көрсетілім ұнады деп ойлаймын. Егер осы сала сіздерге ұнаған болса, бұл саланы берік ойлап тапқан жоқ. Бұл саланы әр беріктен бұрын біреу ойлап тапқан, просто берік бұл саланы алдыда істеді. Және сіздерге де мен осындай ақыл кеңес беремін. Бір әр адамның басында белгілі бір кәсіпті шеге маңдайына жазып қойған жоқ, яғни әркім әртүрлі кәсіппен айналыса береді. Берік те бұған дейін жаңағыдай компанияда істеді, өндірісте істеді, металлургияда істеді, одан кейін строительствода жүрдің, одан вентиляционныйда істеген, мен Берікті жақсы танимын. Енді осы кеп аяқ астынан темір конструкцияның арасында жүрген Берік мягкий мебельден, енді өзінің дене қалпына қарасаңыз да мебель сататын, мягкий мебель сататын адамға ұқсамайды. Бұл кісілер жаңағы груш жасатса, болмаса үлкен ауыр дүниелер жасатса ол келеді. Бірақ енді кәсіпті ішкі маңдайыңа жазып бермейді дейді. Өзіңе ұнағанын аласың да просто істейсің. Егер сіздерге осы кәсіп қызық болса, осы кәсіппен айналысқыларыңыз келсе, және де өз қалаңызды ашқыңыз келсе өзіңіздің регионыңызда, онда Беріктің номерін біз осы видеоның астына қалдырайық, описанияға. Болмаса видеоның соңында да жазып кетейік, қызық болса Берікке шығып жатарсыздар деген ойдамын. Алда келетқан жалпы бізбен бірге болыңыздар. YouTube каналыма подписаться етіңіздер, яғни жазылу дегенді басыңыздар. Және де номерларыңызды қалдырсаңыздар болды. Комментария, басқа да сұрақтарыңыз болса, егер видео ұнаса, шынайы көңілмен жазыңыздар. Олан видео ұнады, или ұнамады, тағы да басқа. Және алдағы уақытта қандай кәсіптер жайлы біз сұхбат өткізсек, вот сіздерді қызықтырып жүрген салалар болса, комментария жазып кетсеңіздер болады. Және осы алдағы аптада біз жалпы аяқ киім өндірісіне баратын боламыз. Нөлден қалай аяқ киім бизнесін бастаған қазақтың батыр қызы жайлы сұхбат жасайтын боламыз. Сондықтан бізбен бірге болыңыздар, комментария жазыңыздар, лайк басыңыздар, одан кейін подписаться етіңіздер. Және достарыңызға таратыңыздар. Қош сау болыңыздар. YouTube-ны қанша подписчик бар сен? Қанша адам көреді жалпы? Соңғы видеоны қанша? 2100 адамдай көрді. 800 ба? 800 подписчик бар. Мүлдем аз екен ғой. Қанша деп ойлайды? Е, мен ойлағанмын бір 10 мың, 20 мың адам бар шығар. Көреді, бірақ жазылмайды адамдар. Құр көрмеңіздер, жазылыңыздар каналға.